Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге АБК Сервис. Тағы да кешегі Пассатымызды жалғастырып жатыр. Кеше айтқандай, мына жерге аварийка кнопкасын қойып беремін дедім, аварийка кнопкасын қойып бердім. Сосын өзінің заводской күйінде қазір гитарасын алып келеді, оңға солға істей беретін болады және де бір біріне кедергі жасамайды аварийка екеуі. Егер де кімге кім, кімге схемасы керек болатын болса, сұрасаңыздар, шығаратын боламын. Аварийка осылайынан жанып тұр, артындағы аварийкасы осылай, алдында қазір көрсете кетейін. Алдында осылайынан қызмет жасап тұр. Сосын бұл машинаға істелініп жатқан қызметтер: мынау механический электростеклоподъемник сынып қалған екен, ауыстырып жатырық. Сосын фаралары, гитараны тартқан кезде положение ұстамайды. Қазір гитарасын алып келеді, егес салатын боламыз, результатын көрсетемін соңында.